8-ші наурызға қандай сыйлықтар алдым көптен бері маған қажет болып жүрген дайсынды сыйлады қалай жұмыс жасайтынын тексеріп көру үшін шашымды ерінбей жуп жасап көріп жатырмын осы күнге дейін менде ешқандай плойка болмаған фен болса да қолданбайтын едім шашым қалың болғандықтан фенмен кептіруге ерінетін едім бірақ мына дайсын тез шашты кептіреді екен шашты локон жасайтын жері өзіне магнитный қылып тартып алады екен басында қатты қорқып кеттім шашымды жеп қойып жатыр десем сөйтсем ютубтан қарасам шашты өзіне солай магнитный қылып өзіне орап кейін бұйра қылып шығарады екен ғой 14 төртінші ақпан күні күйеуім гүл сыйламағанына қатты ренжу білдіріп видео салған болатынмын сол кезде естеріңізде болса ваза алған болатынмын сол вазамды бүгін қолданатын күн келді букет гүл алмағаныма маған 11 ай болды екі мың жылдың сәуір айында қызымды босанған кезде роддомнан шығар кезде гүл алған болатынмын санап қарайтын болсам мен жылына гүлді үш рет алады екенмін яғни бір рет туған күнімде бір рет сегізінші наурызда ал тағы да бір рет егер босансам аламын босанбасам ол да жоқ ал сіздер жылына неше рет гүл аласыздар соны жаза кетіңіз